Шымкент қаласында індеттің өршіп, қызыл аймаққа енуіне байланысты бүгінен бастап карантин талаптары қатаңдатылады. Мегаполисте мобильді топтардың және бірыңғай үйлестіру орталығының жұмысы күшейтілді. Сондай-ақ Шығыс Қазақстанда шектеу шаралары 15 шілдеге дейін ұзартылды. Өңірдің бас мемлекеттік санитар дәрігерінің жаңа қаулысында бұл мерзім эпидахуалдың өзгеруіне қарай қайта қаралуы мүмкін делінген. Бүгінде COVID жұқтырған науқастарды емдеуге арналған инфекциялық стационарлар тек 10%-ға толған. Мамандар халықты карантин талаптары мен шектеулерді сақтауға шақырып отыр.